Қазақстандағы банк секторының елеулі капитал қоры бар. Бұл теріс факторларға қарамастан банктерге тұрақтылықты сақтауға мүмкіндік береді. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов пен Еуропа қайта құру және даму банкінің вице-президенті Алан Пиюдің онлайн кездесуінде айтылды. Мәселен, осы жылдың басынан бері банктердің жиынтық активтері 148 миллиард теңгеге, яғни 37,8 триллион теңгеге дейін өсті. Меншікті капитал 96 миллиард теңгеге өсіп, 4,6 триллион теңгеге жетті. Онлайн кездесуде банк секторына қатысты қысқа мерзімді іс-қимыл жоспары талқыланды. Кездесу қорытындысы бойынша іске асырылып жатқан жобалар жалғасады, басқа да бағыттар бойынша ынтымақтастық нығая түспек.